Армысыздар, Ел-Бес телекомпаниясының тікелей эфирінде жаңалықтар. Сіздермен Бибінұр Хамит қызы бүгінгі хабарымызда. Майқайындағы зақымданған су құбырын 5 тәулік бойы қалпына келтіруде билік аумақта төтенше жағдай жариялады. Тұншықтырып суға батырған әйелді өлтірген күдікті 15 жыл іздеуде жүрген. Үйде ортақ электр желісі 20%-ға қымбаттамақ. Они все равно не обслуживают толком. Какая их вызовешь, это очень долго. Лавина. 2023 жылғы Европадағы ең үздік пьесаны чех фактерлері сомдап шықты. Жаңалықтардың демеушісі Ақсу ферроқорытпа зауыты. Әлемдегі ең ірі ферроқорытпа өндіруші және жеткізуші. Майқайындағы құбыр жарылуы нәтижесінде Екібастұз бен Баянауыл ауданында жергілікті ауқымдағы төтенше жағдайды жариялады. Естеріңізге сала кетейін, апатты бірнеше күн бойы жоюда. Облыстық әкімдікте ауызсу үйлерге жеткізіліп жатқанын айтты. Қазір құбырларды жылытуда. Құбыр 21 ақпанда жарылған еді. Майқайында ақауды жою бойынша жедел штаб құрылды. Қазір қатып қалған учаскелерді жылытып жатыр. 4 шақырымды аяқтаған, енді екеуі қалыпты. Су құбырдың әрбір учаскесінде мамандар құбырдың қатып қалуы мен ауаның болуын тексеруде. Мұндай учаскелер анықталған кезде құбырды бу генераторлармен жылыту жүргізілуде. Жекелеген учаскелерде құбырдың айналасындағы топырақты көмір және ағаш шпалдарды жағу арқылы жылытуда. Қазіргі уақытта 5 учаскеде құбырды жылыту жұмыстары жүргізілуде, яғни бұл жер асты және жер үстіндегі құбырларды. Облыстық әкімдікте Майқайын кентінде су жеткілікті деп сендірді. Резервуарды үнемі толықтырып отырады. Сонымен қатар үнемі су жеткізілуде. Ауыз суды үйлерге төмендетілген қысыммен жіберуге мәжбүр. Екібастұз және Баянауыл аудандарында төтенше жағдай тәртібін жариялады. Бөлінген ақшаны жөндеу жұмыстарына жібереді. Бибінұр Хамит қызы Александр Колесников, Ербіс телекомпаниясы. Ақсу ауылдық мекенінде ер адам төбелестен соң сөйлей алмай қалған. Сот үкімінде көрсетілгенде екі әріптес арасындағы жанжал 2023 жылдың қарашасында орын алған. Бірге ішімдік ішіп, таңертең далада жапа шегуші танысын күрекпен ұра бастаған. Күдікті оны қолынан жұлып алып, қарсыласын бастан соққан. Нәтижесінде танысы қалтасынан пышақ алып шығып, кеудесіне сұғып алған. Жапа шегуші ауруханаға түсіп, алған жарақаттан сөйлеу қабілетінен айырылған. Қазір оны қалпына келтіруге тырысуда. Әзірге нәтиже жоқ. Дәрігерлер емнің қаншаға созылатынын айталмауда. Ал айыпталушы сотта оны бас бостандығынан айырмауды сұрады. Себебі жапа шегушінің оған өкпесі жоқ екен. Тараптардың пікірін ескеріп, оған 4 жыл бостандығын шектеу жазасын тағайындады. Адам өлтірді деген күдікпен 15 жыл іздеуде жүрген ер адам ұсталды. Полиция департаментінің берген ақпараты бойынша ол өзінің айыбын жасырған. Оның іске қатысы бар екендігі енді ғана анықталып отыр. Оқиғаның мән-жайы әлеуметтік желі жаңалықтарында. Осыдан бірнеше жыл бұрын көлден мәйіті табылған әйелдің өліміне қатысты күдікті Астана қаласында анықталды. 2009 жылы полицияға ер адам жұбайының құрбысына кетіп қайтпағанын хабарлаған. Іздестіру шаралары барысында әйел тек бір жылдан кейін көлден өлі табылған еді. Бірақ бұған қатысты күдіктіні анықтау тек 15 жылдан кейін ғана мүмкін болды. Ер адам жанжал кезінде әйелді тұншықтырып өлтірген анықталды, содан кейін денесін суға лақтырған. Іздеу тергеу амалдарының ұзаққа созылуына күдіктінің түзету мекемесінде отырғаны түрткі болыпты. Павлодардың қай аумағында қаңғыбас иттер көп? Бүгін Ербес телеарнасының оқырмандары осы сауал төңірегінде ойларын білдірді. Кім не деді? Оқиық. Зеленстройда қаңғыған иттер көп. Оны несін сұраймын, бәрібір ешкім жұмыс жасамайды. Әшіне ауданындағы үйірде үлкен ит бар. Олар бірікпесе өмір сүре алмайды ғой. Арасында асыл тұқымды иттерді де байқадым. Олар далада туған жоқ. Адамдар күшік кезінде қызықтап тастай салады көшеге. Соған қарамастан біздің айдарымызда үмітін үзбеген төрт аяқтылар өздеріне мейірімді қорған болатын жан іздейді. Бүгін киттің аты Вика. Ол өте көңілді және сондай ширақ. Күшік кезінде қол қалған қожайындары көшіп бара жатқанда подъезге тастап кетіпті. Кейін оны адамдар қуып шыққан. Қамқорлық танытамыз дейтіндер болса, арнайы парақшаға хабарласуға болады. Үйге ортақ электр желісі тарифы неге қымбаттады? Бүгін тілшілеріміз мәселені анықтауға тырысты. Бұл туралы шағын үзілістен кейін қазір жарнама.
Көктем де келіп жетті. Бұл сіздің бақшаңызды көгалдандыру уақыты келді дегенді білдіреді. Биосат саяжай мини-маркетінде қажеттінің бәрі бар. Әртүрлі сорттардың тұқымдары, топырақтар, өсімдіктерді қорғау құралдары, өнгіштер, бүркіштер, тамшылатып суаруға арналған компоненттер. Ыңғайлы болу үшін өнімді мұқият зерттеуге мүмкіндік беретін. Өз-өзіне қызмет ету жүйесі бар. Ал білікті кеңесшілер дұрыс таңдау жасауға көмек көрсетеді. Катаев 36/1 мекенжай бойынша сіздерді күтеміз. Өсімдіктер сау, ал егін олынан болсын. Биосат мини-маркеті. Павлодар қаласы. Ақпанның 7-сі мен 29 аралығында Пятигорск тондары сатылымы өтеді. Арнайы акция. Ескі тонды тапсырып, жанасына жеңілдік алыңыз. 0%-бен бөліп төлеу қарастырылған. Мекен жайымыз Жеңіс алаңы 25. Бұрынғы Аврора кинотеатры. Біз таңертеңгі 10-нан кешкі 7-ге дейін жұмыс істейміз. Экспресс автосервисі биіктігі шамамен 4 метрлік. Ресейлік, корейлік, қытайлық, европалық және жапондық өндірушілер, жолаушылар, коммерциялық көліктерге жөндеу және техникалық қызмет көрсету қызметтерін ұсынады. Шанақты бояу, дәнекерлеу жұмыстары, компьютерлік диагностика, жүріс бөлігін, қозғалтқыштарды қысқа мерзімде жөндеу, жылытқыштарды жууды орындайды. Дөңгелектердің геометриясын тексеру, дөңгелектерді орнату мен теңестіру. Автосервис өзге ұйымдарды келісімшарт негізінде жұмыс жасауға шақырады. Мекен жайы: кіші айналма жолы 4/5. Байланыс телефоны: 8771-425-7002, 8771-475-7002. Азаматтық қоғамның қалыптасуында үкіметтік емес ұйымдарының жұмыстары маңызды. Аталмыш мәселеге қатысты өңір белсенділері дөңгелек үстел ұйымдастырып, пікір алмасты. Бүгінде азаматтық сектор қоғамды өзгертуге қабілетті қозғаушы күш. Үкіметтік емес ұйымдар өңірдің әлеуметтік, экономикалық және қоғамдық саяси дамуына үлкен үлес қосып отыр. Белсенді жерлестеріміз мердігерлік ұйымдардың жұмысына бақылау жүргізіп, халық үніне құлақ асады. Әлеуметтің бүгінгі өзекті мәселелері де кезекті бас қосуда талқыланған еді. Дөңгелек үстел жұмысына облыстың саяси партияларының өкілдері, кәсіподақтар және үкіметтік емес ұйымдардың өздері де қатысты. Барлығымыз бірігіп, елімізге, облысымызға деген өз ниетіміз үлесімізді қосу үшін жиналып жатырмыз. Өйткені әрбір ұйымның олардың мақсаттары, мақсаттарымыз бірдей: ел үшін, халық үшін жұмыс жасау. Бір-бірімізбен деген пікірталас, жалпы облысымызда болып жатқан жаңалықтар, болып жатқан өзгерістерге соның барлығына өз пікірімізді білдіріп, үлесімізді қосуға жиналып жатырмыз. Павлодар облысында 130-ға жуық үкіметтік емес ұйым бар. Барлығы белсенді қызмет етуде. Балалармен жұмыс, құқықтық ағартушылық пен жастар арасындағы салауатты өмір салтын насихаттаумен айналысады және мүгедектерге көмектеседі. Кездесуге қатысушылар мемлекет пен үкіметтік емес ұйымдар арасындағы іс-қимыл, мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс беру бағытында да ескерілуі тиіс екенін атап өтті. Дархан Бекешев, Асанәлі Ахмеджан, Ирбис телекомпаниясы. Қазақстанда зейнетақының орташа мөлшері өсті. Бизнес жаңалықтарында тақырыпты Дархан Бекешев жалғастырады. Сөз өзіңде, Дархан. Рахмет, әріптес, армысыздар. Қазақстандағы зейнетақының орташа мөлшері өскендігін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігі хабарлады. 2024 жылы 1 ақпандағы жағдай бойынша жиынтық зейнетақының орташа мөлшері 132.346 теңге болды. Оның ішінде ынтымақты зейнетақы мөлшері 89.810 теңге, базалық зейнетақы 42.536 теңге болды. Айту керек, қаңтарда зейнетақының орташа мөлшері біздің елімізде 120.744 теңге еді. Айту керек, 1 ақпандағы жағдай бойынша Қазақстандағы зейнеткерлердің жалпы саны 2.343.000 адамды құрады. Өзге жаңалықтарға көшсек. Сыртқы келбет сыншы, жарасымды киім адамды өз ортасында тартымды етеді. Дене бітіміңізге сай киімді таңдап, талғап киюге платьице ПВЛ дүкенінде көмектеседі. Квазар сауда үйінің 2-233 бутигінде сіз қалаулы көйлегіңізді табасыздар. Бағалар сұрыпталымы 4.500 теңгеден басталады. Модельдер жүйелі түрде жаңартылып тұрады, сондықтан әрқашанда таңдау мол. Әдемі көйлектер Павлодарда ғана емес, Екібастұз қаласында да бар. Платьице ПВЛ бутигі Сити Мол сауда орталығының ішінде істейді. Көктем қарсаңында аяқ киіміңізді жаңарту керек болса, Ральф Рингер салонына келіңіздер. Бұл жерде ерлер де, әйелдер де өзіне лайықты модельдерді табады.
Европалық өндіруші жоғары технологиялық табанға ерекше мән беріп, жайлылықты қамтамасыз етеді. Әсіресе жаяу жүретіндерге таптырмас сапа. Ральф Рингер салондары Тулпар сауда үйінде орналасқан. 221-ші бутик, Артур 2-де 356-ші бутик және ескі цумдағы 22-ші бутикте орналасқан. Сонымен қатар Ақсу қаласындағы Агидель сауда үйіндегі 22-ші бутик бар. Нәзік жандар құлпырып асыға күтетін 8-ші Наурыз мерекесі жақындап келеді. Бұл ретте комплимент салоны кез келген қаражатқа сай гүлдер жиынтығын дайындап беруге дайын. Қызметкерлердің кеңес арқасында сіз дұрыс таңдау жасайсыздар. Бағалардың қол жетімділігі де сіздерді қуантары анық. Хабарласыңыздар, комплимент салоны таңғы 9-дан кешкі 9-ға дейін істейді. Мекенжайы Торайғыров 109, жеткізу қызметі таңғы 7-ден түнгі 1-ге дейін қол жетімді. Ал соңында валюта бағамына көз жүгіртейік. Павлодарда айырбастау пункттерінде доллар 452 тенге 50 тиын, евро 489 тенге, ал рубль 4 тенге 90 тиыннан сатылуда. Бүгінге осы, сөз кезегі өзіңізде, әріптес. Дархан рахмет. Қазақстан электролиз зауыт акционерлік қоғамы өндіріміздегі жоғары оқу орындар мен колледждерді қолдауды үнемі басты назарда ұстайды. Оларға меморандум аясында соңғы үлгідегі бірқатар құрылғылармен жұмыс жасауға мүмкіндік берілуде. Мәселен, Павлодар политехникалық жоғары колледжі заманауи әмбебап жону білдегін сатып алған. Енді студенттер керек бөлшектерді асқан дәлдікпен жинайды. Мұнда Павлодар политехникалық колледжінің студенттері теориялық білімдерін іс жүзінде орындай алады. Өндірістің нағыз күйбелең тіршілігін сезінуге дәл осы заманауи білдектер көмектеседі. Болашақ жас мамандар осыған дейінгі ескі білдекпен жаңасының айырмасы жер мен көктей дейді. Новые станки для нас это важно, на них легче. Жаңа білдектермен жұмыс жасау өте оңай, әрі жеңіл. Материалдың өлшемі монитордан көрсетіліп тұрады, және биігірек орналасқан. Өзім икемді автоматты желдер мамандығын игерудемін. Бұл құрылғы бізге ауадай қажет. Әмбебап білдек әртүрлі бөлшектерді реттеп қайта жасайды. Тек қажетті бағдарламан таңдап іске қосуға жет. Тағы бір артықшылығы қауіпсіздігінде. Айта кетейін, білдектердің жалпы сомасы 17 миллион теңгені құрайды. Оны меморандум аясында сатып алған. Был заключен такой меморандум. ЕРЖ-мен жасалған меморандум аясында бүгін осындай жону білдегін сатып алып отырмыз. Біздің түлектер өнеркәсіпке бет алғандықтан барлық жағдай қарастырылған. Осыған орай Қазақстан электролиз зауыты акционерлік қоғамына алғысымызды білдіргіміз келеді. Студенттер әзірге екі құрылғымен практикалық жұмыс істеуде. Алдағы уақытта цехті кеңейту жоспарланып отыр. Қазақстан электролиз зауыты акционерлік қоғамы үшін болашақ мамандардың біліктілігі әрқашан бірінші орында. Бекбол Мырзахан, Александр Колесников, Ирбис телекомпаниясы. Еңбек қоры бағасының өсуі, материалдардың шығыны, тасымалдау және жеткізу құнының артуы Алпауыт үйге ортақ электр желісі тарифінің қымбаттауын осылайша түсіндірді. Қызмет көрсетуші ұйымдарға ескерту хабарламасы осы айдан келе бастаған. Толығырақ алдағы сюжетте. Наурыздың бірінен бастап, үйге ортақ электр желісіне қызмет көрсету құны 20%-ға қымбаттайды, бұл туралы Алпауыт хабарлады. Сондай-ақ Павлодар энергода аталмыш қызмет түрінен қалай бас тартуға болатыны жайлы да айта кетті. Бұл жағдайға қатысты адамдардың ойы қандай, ендеше бірге білейік. Вы знаете, если бы также поднимались цены, вернее, также пенсии, зарплаты, как цены поднимаются и как коммунальные услуги, то можно было бы жить. А так, конечно, оно только расстраивает. Конечно. Это ежемесячно. Это... Оно не только это. Свет подорожал, отопление подорожало в два раза. Если раньше я платила 4 тысячи за отопление, ну, 4 с копейками, сейчас у меня 9 выходит. Они все равно не обслуживают толком. Пока их вызовешь, это очень долго, и поэтому я считаю, что это плохо. Бүгінде Алпауыттың арнайы ұйымы үйге ортақ электр желілердің жөндеумен және техникалық күтіммен айналысуда. Олардың еншісінде 1140 көпқабатты үй бар. Баспаналардың 946-сы Павлодарда болса, қалған 194-і Ақсу қаласында. Наурыздың бірінен бастап кіреберіс және сырттағы электр құралдары үшін әр пәтер 523 теңге төлейтін болады. Айта кетсек, аталмыш қызмет түрінің бағасы бәсекелестік нарығына тікелей байланысты. Тұтынушылар өздері қызмет көрсетуші ұйымды таңдай алады. Үйге
жеке ортақ электр желілерінің техникалық күтімі. Бұл инженерлік бақылау шарасының кешені болып табылады. Олар электр құралдарының жұмыс істеуін қамтамасыз етуі тиіс. Бұл бағытта жұмсалатын қаражат және жұмыстардың тізімі біздің сайтта жарияланған. Алпауыт мамандары тұрғындар жеке ортақ желісінің күтімінен бас тарта алады деп мәлімдеді. Ол үшін қызмет көрсетуші ұйым Павлодар Энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне барып, кейін басқа компаниямен келісімшартқа отыра алады. Айтмұхамбет Айғожа, Александр Колесников, Ербес телекомпаниясы. Павлодарлықтар Сәтбаев көшесіндегі бағдаршамның электр қалқаны ашық қалғанын айтады. Адамдар қауіпсіздік шараларын қолға алып, ақауды жоюды сұрайды. Осы және басқа да бейнероликтер мобильді қосымшада. Мобильді қосымшаның демеушісі Павлодардағы әме зауыты. Ұсақ жанатын пештерді тікелей өндірушіден алыңыздар. Перекресток Ломова-Сатпаева, светофор, короче, видите, все оголено. Надо как-то закрыть все это, окультурить, чтобы безопасно было. Замкнет потом, что будет. А баня Толстого отсутствует, предупреждающие знаки о ремонтных работах ни по бае, ни со стороны Толстого. Пожалуйста, знаков ничего нет. Подсветки тоже нет. Например, вон того, что он слышал, 4-й подъезд, вот 5 утра, это уже за ухо, не смешно даже, это уже за 2 месяца, 3 раз мы поставили этот вариант. Что за вечер, что холодно, это и стало у нас шумный рак, уже прям совсем не до смеха. Это у нас вторая ближайшая колонка, находится на пересечении улиц Аманильды и Ворушина. Вот у этого дома. Такая же история. Диспетчер говорила, что обе починили, обе исправны. Мобильді қосымшаның демеушісі Павлодардағы әме зауыты. Ұсақ жанатын пештерді тікелей өндірушіден алыңыздар. Әме зауыты Павлодарда Эльбрус маркалы заманауи ұзақ жанатын қазандықтардың жалғыз өндірушісі. Оларды кәсіби автоматтандырылған жабдықта жасайды. Барлық өнімдер жоғары сапа стандарттарына сәйкес келеді және сертификаттаудан өткен. 5 жылға дейін кепілдік беріледі. 15-тен 1000 киловаттқа дейінгі қазандықтар үйлерге де, коммерциялық мекендерге де жарамды. Олар бүкіл Қазақстан бойынша сұранысқа ие. Зауыттың жеке конструкторлық бөлімі бар. Онда болашақ өнімнің сызбалары жасалады. Маңызды сәт. Эльбрус қазандықтары үстеме бағасы сатылады, сондықтан олар нарықтық құнынан 30% арзан. Өйткені барлық жеткізілімдер тікелей өндірушіден келеді. Егер сіз ұзақ жылдарға созылатын сапалы өнім алғыңыз келсе, әме зауытына хабарласыңыз. Олар орталық өнеркәсіп аймағы 230 үйде орналасқан. Толық кеңес алу үшін 8-708-306-17-18 немесе 660404 нөміріне хабарласыңыз. Е болмаса, pz.me.kz сайтынан біле аласыз. Көп қабатты үйдегі пәттерді екіге бөлуге болады ма? Дәстүрлі айдарымыз аясында бұл тақырыпқа түсініктеме беруге тырысамыз. Шығарылымды коммуналдық ақпар жалғастырады. Коммуналдық ақпар айдарының демеушісі Барнаул қаласының РЖД медицина клиникасы. Панельді үйдегі пәтер жоспарын ауыстыруға тыйым салынған. Себебі жұмыстар кезінде қабырған тесіп, есікке қосымша орын дайындауға болмайды. Сонымен қатар жоспарды ауыстыру кезінде берік қабырғаға тиіспеу керек. Балкон және лоджияны. Оған қоса жертөле, саты, алаңын баспанаға қосуға да тыйым салынған. Ал басқа үйлерде бұл шараны орындау үшін құрылыс бөліміне барып, өтініш жазып, тиісті құжаттарды алған жөн. Кейін пәтердің мекенжайы да ауыстырылады. Жоспарлы жұмыстар кестесіне сәйкес жар құралдарының ағымдағы жөндеуіне байланысты Астана 198-200-207 бөлшек 2, 219-226, 236-263, Роза Люксембург 35 және Горький 21 мекен жайындағы көп қабатты үйлер уақытша жарықсыз қалады. Жөндеу жұмыстары таңғы 9-дан 17:00-ге дейін өтеді.
Коммуналдық ақпар айдарының демеушісі Барнаул қаласының РЖД медицина клиникасы. РЖД медицина клиникасында ешқандай отасыз және химиотерапиясыз қуғасты безінің обырын хайфу терапиясы көмегімен емдеудің заманауи әдісін ұсынады. Барнаул қаласындағы РЖД медицина клиникасының уролог дәрігерінен толық ақпарат алуға болады. Телефон +7 38 52 56 0146. Қазақстан алюминий акционерлік қоғамы және Қазақстан электролиз зауыты бірігіп, дәстүрге сай қысқы денсаулық фестивалін өткізді. Спорт думан өндіріс қызметкерлері тағатсыздана күтетін іс-шара. Таза ауада өтетін көңілді басқосуға жұмыскерлер өз отбасымен қатысып, қызықты эстафеталар бойынша шеберлік байқасты. Биыл корпоративті тимбилдингте Керегетас Ақтас кенішінің өкілдері де қатысып, сайыс қыза түсті. Отбасылық тимбилдинг өндіріс майталмандары үшін жыл сайын күтетін қысқа мереке іспеттес. Қазақстан алюминий акционерлік қоғамы мен Қазақстан электролиз зауыты қарамағында жұмыс жасайтын 200-ге жуық қызметкер дәстүрге сай Зеленая роща шаңғы базасында бас қосты. Биыл фестивальге Баянауыл ауданынан келген Керегетас Әктас кенішінің жұмыскерлері де қосылды. Дивизионға кіретін бізде филиалдарымыз бар. Сол филиалдарды біз жинап бәрін андай біріктіріп бәрін бір жерге жинап, бір-бірін көрсін, танысын деген мақсатпен жасап жатқанымыз. Қысқы денсаулық фестивалымыз жалпы. Негізі осы адамдардың, біздің жұмысшыларымыздың және олардың жаңағы балдары мен жанайларына арналған андай тимбилдинг дейді ғой. Тимбилдинг ретіндегі шара. Қысқы фестивальге қатысушы халықтың қарасы қалың болды. Балаларға да ересектерге көптеген локациялар ойластырылып, әркім өзіне қызықты спорттық эстафеталарда бағын сынап көрді. Жігерлі көңіл-күйге аниматорлар да өз үлестерін қосты. Өз немереммен келдім. Қысқы фестивальге алдыңғы жылда келген едік. Отбасылық керемет дәстүр деп ойлаймын. Жазда да осындай жарыстар ұйымдастырады. Біз өткізбей келеміз. Өте ұнайды. Жарқын эмоциялар, өбірлі-шүбірлі эстафеталар. Ата-аналарға бұдан артық демалыс жоқ. Қысқы денсаулық фестивалі жанұяға арналған ауқымды іс-шара. Бұндай демалыс ұжымның ұйымшыл болуына да жағымды септігін тигізеді. Ұйымдастырған алюминий, Қазақстан алюминий үлкен рахмет. Отбасымызбен барлығымыз келдік. Бүгінгі іс-шара көңілімізден өте шықты. Мысалға жай қарап тұрғаннан көрі барлық неше түрлі ойындар болып жатыр. Балаларға арналған аниматорлар келді. Барлық қызық, бүгінгі демалыс күнді өте жақсы көңілді өткізудеміз. Эстафеталарға білек сыбана кіріскен. Өндірісіздіктері қыстың суығында тоңуға уақыт жоқ дейді. Денсаулық фестивалі күш, ептілік пен икемділік қасиеттеріңізді таныту үшін керемет мүмкіндік. Жарыс түрлері де ерекше. Бұл жерде пима лақтыру, сумо күресі, үрлемелі банан үстінде шабу, арқан тарту сияқты сайыстар болды. Кішкентайлардың сүйікті ойындары мен шығармашылық конкурстарда ескерілген. Евразиаттық топтың алюминий дивизионының ұйытқы болуымен ұйымдастырылған денсаулық фестивалі балалар мен ата-аналарға келесі қысқа дейін ұмытпайтын керемет әсер қалдырып, жоғары дәрежеде өтті. Өндіріс ошағындағы спорттық тимбилдинг енді жазда болады деп күтілуде. Тархан Бекешев, Асанәлі Ахметжан, Ербис телекомпаниясы. Қысқа денсаулық фестивалін Ақсу ферроқорытпа зауыты асыға күтеді. Ауқымды дәстүрлі шараға кәсіпорын қызметкерлері жиналды. Айта кетсек, тек қызметкерлер ғана емес, олардың жанұялары да мұнда белсенділік танытты. Олар эстафета және балық аулауда бақ сынады. Зауыттың көңілдері денсаулыққа пайдалы мерекесіне біздің түсірілім тобымыз арнайы барды. Ақсу ферроқорытпа зауытының қызметкерлері қыстың соңғы күндерін көңілді өткізуде. Мұнда балаларды көптеген қызық күтті. Мәселен, аниматорлар кішкентайларға мерекелік көңіл күйін сыйлады. Денсаулық фестиваліне қатысушылардың барлығы сақадай сай дайындықпен, шаңғы конькилерімен келген. Сырғанау үшін арнайы орындар жабдықталды. Дәстүрлі шарада кәсіпорын директоры Мұсабек Мұқашев сөз сөйледі. Біз бүгінгі бейресми шараға жиналып отырмыз. Балаларымызды осы жерде бірге көңіл көтеріп, уақытты қызықты әрі пайдалы өткізейік.
барлықтарыңызға жақсы нәтиже тілеймін. Ақсу ферроқорытпа зауытында үздік өндірістік нәтижелерден бөлек спорттық жетістіктерге де назар аударады. Жиналғандар мұндай шаралардың ұжымда жұмыс істеудің қолайлы жағдайын туғызатынына сенімді. Сондықтан кәсіпорын басшылығы қызметкерлердің денсаулығына пайдалы шараларды жиі ұйымдастырады. Римас Берген үшін бұл Ақсудағы алғашқы фестиваль. Ол ұйымдастыру деңгейін ерекше атап өтті. Мен Ақтөбеден Ақсу қаласына жақында көшіп келдім. Өте көңілді, керемет демалыс. Аналар мен балалар үшін бәрі қызық. Барлық жоғары деңгейде ұйымдастырылған. Здесь можно покататься на коньках, можно покататься на ватрушках, на лыжах. Много чего можно сделать здесь. И всем очень нравится. Папа работает плавичиком, бригадиром. Арқан тарту шанамен сырғанау. Зауыт қызметкерлері уақытты құр өткізбеді. Шаңғы шана теуіп, арқан тартсы жарысына қатысты. Сонымен қатар ыстық шай мен тәттілерден барлығы дәм тәтті. Зайка! Зайка! Бұл жұмдардың бірігуі топтық жұмыс. Онда адамдар жұмыстан тысқарым қатына шасап, сөйле салады. Жарыстарға қатыса алмайтын, тек демалуға табиғатта ашыға ауада серуендеуге келгендер де бар. Кәсіпорында жылдар бойы жұмыс істеп, отбасыларымен де дос болып кеткен. Ақсу ферроқорытпа зауытының 400-ге жуық қызметкері қысқы фестивальге қатысты. Мұндай ересектерге де балаларға да қызықты жарыстар болды. Мәселен, балық аулау. Біз жиі шығып тұрамыз. Дәл қазір Ақсу ферроқорытпа зауытының ұжымымен келдік. Мен отбасыммен, әйелім, екі баламмен келдім. Осындай шараларға жиі қатысып тұруға тырысамын. Қысқы фестивальдің ең белсенді қатысушыларына мақтау қағаздары мен естелік сыйлықтарын берді. Ақсу ферроқорытпа зауытындағы игі шара алдағы уақытта да жалғасады. Альфия Омарова, Дамир Ишанов, Ирбис телекомпаниясы. Чехов атындағы театр актерлері қорқыныштың көзінен іліп қарады. Актерлер көрерменге түрік драматургы Тунжер Джуджен оғлының «Лавина» қойылымын ұсынды. Режиссері Алексей Мельников. Как заканчивалась зима, мы возвращались и приносили с собой муку, соль, сахар. Спектакль табиғи апат туралы. Елді мекен тұрғындары көшкін оларға құлайды деген қорқынышпен өмір сүреді. Чехов актерлері премьераға бірнеше апта дайындалған. Айтуларынша, оңай болмапты. Пьеса мазмұны құрылымы бойынша өте күрделі. Кез келген театр өз репертуарына ала бермейді. Егер театрда шынымен де мұны ойнай алатын адамдар болса ғана тәуекелге баруға болады. Әр адамның өз қорқынышы бар деп санайды театрда. Сол себепті спектакль көрерменге көп ой салады. Мен бұл спектакльде жас жігітті ойнаймын. Бұл қойылымда ешкімнің аты жөні жоқ. Тек табиғат алдындағы қорқыныш және қорқыныштың адамға қалай әсер ететіні, адамның соған қатысты қандай әрекет ететіні туралы айтылған. Лавинаны әлемнің 40 елінде ойнаған. Ол 2023 жылы Еуропаның ең үздік пьесасы деп танылды. Мен театрға барып жүргеніме қанша болды. Алғаш рет түрік драматургының шығармасы қойылғалы жатыр. Бүгін үлкен қызығушылықпен көруге келдім. Премьералық спектакль Чехов атындағы театрдың алтын қорынан лайықты орын алары сөзсіз. Бибінұр Хамитқызы, Асанәлі Ахметжан, Ербіс телекомпаниясы. Павлодар облысының жас хоккей шебері Филипп Колесников Бейбарыс командасына ауысты. Ойыншы плей-офф кезеңіне қатысады. Басқа да ақпараттар спорт жаңалықтарында сәлден кейін жалғастырамыз. Жаңа піскен бәліштердің қош иісі бала кезден бәріміздің есімізде. Пироговая лавка сізді сол сиқырлы тәтті сәтке апарады. Бәліштердің иісі қандай? Әже алақанының жылуы, ананың қамқорлығы, үйдегі жайлылық пен мейірімділік. Бұл жай ғана наубай ғана емес, әрқашан ыстық және жаңа пештен шығарылған тәтті ғажайып тоқаштар пісіретін орын. Оның дәмін ұмыту мүмкін емес. Ыстық үлпілдеген үгінді, тәбет ашатын қызыл қыртысы және көптеген қоспалар. Өте дәмді. Бәліштерді өзіңізде алып кете аласыз. Немесе үйге тапсырыс беру арқылы жеткізуге болады. 8-708-504-0169. Пироговая лавка. Үлкен махаббатпен пісірілген.
Ақсу қаласының автобус паркінде қоғамды көлік жаңартылды. Енді қалада жүру одан да ыңғайлы бола түсті. Барлық автобустар заманауи және жайлы. Ең бастысы мүмкіндігі шектеулі жандарды тасымалдауға арналған құрылғылармен жабдықталған. Сонымен қатар автопарк көп жолаушыларды тасымалдауға мүмкіндік беретін кең автобустармен толықтырылды. Қазір қалада 23 үлкен автобус және 3 шағын автобус адамдарды тасымалдауда. Осыған байланысты автобус паркі Д-санаты бар жүргізушілерді, кондукторларды, бақылаушыларды, автобус жөндеу слесарын және жұмыс тәжірибесі бар механиктерді жұмысқа шақырады. Сізге тұрақты жұмыс, уақытылы төлем, толық әлеуметтік пакет ұсынылады. Ақсу қалалық автобус паркі командасының мүшесі болыңыз және қаланың қоғамдық көліктердің қауіпсіздігі мен жайлылығына үлес қосыңыз. Барлық сұрақтар бойынша 8-747-414-38-09 нөміріне хабарласуға болады. Чемпиондарды қарсы алғандай, Павлодарда лиганың ең беделді командасы елдің үш түркін чемпиона Ертіс құрамасы жанкүйерлерімен кездесу өткізді. Павлодарлық ұжым ағымдағы маусымды соңғы орында аяқтағанмен келгендердің қарасы қалың болды. Павлодарлық жанкүйерлер Ертісті халық командасы деп атады. Лиганың ең жас клубы биыл талай сәтсіздікке ұшырағанына қарамастан барлығы бір ауыздан қолдау көрсетті. Қазір құраманың басым бөлігі жергілікті ойыншылардан жасақталған. Вот эти эмоции, это были и слезы радости, и когда команда проигрывала, ну, нам, конечно, было немножечко печально, но таких ощущений, что ну и зачем я сюда хожу, такого не было. Они вот недавно выиграли «Орлан», которые были на первом месте, и, ну, и еще были трехкратными чемпионатами Казахстана, и, ну, еще сильная команда. Для павлодарских хоккеистов, наших лучших. Ну, ты не пропустил ни одного матча, на все игры ходил. Расскажи, почему так сильно любишь команду? Ну, вот молодая-то команда, люблю их. Ну, это еще молодые-то ребята играют. Ну, и очень молодцы. Верю в команду до последнего. Даже несмотря на какие у них были результаты, я все равно приходил, поддерживал команду. Потому что они бились весь сезон до конца. Самая лучшая, наверное, команда, поэтому всегда болеем за них, всегда поддерживаем. Потому что я сам занимаюсь хоккеем и до последнего люблю команду «Иртыш». Я не пропускаю ни одного матча. Красавчик. Мы любим «Иртыш», потому что это наша команда, и она самая лучшая. Жанкүйерлердің басым бөлігі ойыншыларға келесі жылы клубта қаласыз ба деген сұрақтарын қойды. Қазіргі уақытта павлодарлық жастар басқа ұжымдарда жоғары сұранысқа ие. Хоккейшілер келгендерге алғыстарын білдірді. Я не знаю, громкие это слова будут или нет. Біздің жанкүйерлер ел бойынша ең үздіктер қатарында деп санаймын. Себебі олар нәтижеге қарамастан әрбір ойынға келіп қолдау көрсетеді. Сол үшін оларға алғысымыз шексіз. Шыныменде осындай жанкүйерлер аз. Ертіс маусым соңында Арлан және Алматы сияқты мықты ұжымдарды ұта алған. Жаңа маусымға жоғары көңіл-күймен кірісуге ниетті. Павлодарда Гранд Тур биатлон ел біріншілігінің үшінші кезең ойындары аяқталды. Дүбірлі додаға Қазақстанның 8 өңірінен 100-ден аса спортшы қатысқан еді. Гранд Тур биатлон 6 кезеңнен тұратын өте ұзақ жарыс. Жас өспірімдер болса да, үлкен дистанцияға екінің бірі шыдас бермейді. Сондықтан жүлдеге іліккендер нағыз қайсар мінезді спортшылар. Павлодарда ұйымдастырылған үшінші кезең жоғары деңгейде өтті. Жергілікті құрама барын салып жанкүйерлердің үмітін ақтады. Өз қалам болған соң, я, өз қаламда жүгіру деген күшті, я, осындай, это, кубок деген енді, өз қаламда жүгіру кішкене болады. Мен 5 жыл қатысам, маған ұнаватыр спорт. 5 жылдан бері жақсылап қатысамын, барлық жерге барғанмын, бір жерлерде орын алғанмын. Командалық жарысты павлодарлық спортшылар сапында Муслим Рашидов пен Лучезара Кузина топ жарды. Ал Вячеслав Дымовских, Евгений Колесников және Евелина Тимофеева күміс жүлделерді місе тұтты. Сонымен қатар құрама еншісінде 3 қола медаль бар. Айту керек, Гранд Тур биатлоны аясында тамыз айында дейін тағы 3 кезең жоспарлануда. Ең мықты командаларды ақшалай сыйлық күтсе, чемпиондар Норвегия мен Словенияда өтетін байрақты додаларға жолдама алады.
Тобыл Казахстан суперкубогының егері. Түркияның Анталия қаласындағы Мардан стадионында ордабасы және Тобыл футбол клубтар арасында Казахстан суперкубогы үшін матч өтіп, кездесудің негізгі уақыты 1-1 есебімен тен аяқталды. Финалды ысқырық естілісімен командалар пенальтилер сериясын бастап, оны қостанайлықтар жақсырақ орындады. Қортында 5-4. Осылайша Тобыл клубы өз тарихында 3-ші рет аталмыш кубокты женіп алды. Женске жеткен үшін команда 25 миллион тенге сыя қалса, шымкенттіктер 15 миллион тенге табыс тапты. Бұл уақытта павлодарлық футбол мектебінің тәрбиеленушісі Мадияр Төлеубек Қазақстан U17 құрамасы сапында Ресей командасын женіп, матчтың үздік ойыншы атанды. Мадияр Төлеубек павлодарлық жас аяқ допшылар қатарынан жалғыз болып Қазақстан құрамасына шақырылған еді. Жас қақпашы артылған үмітті ақтап, даму кубогы турниріндегі соңғы кездесуде Ресей құрамасын жеңуге елеулі үлесін қосты. Негізгі уақыт 1-1 есебімен аяқталған соң үздікті пенальти сериясында анықтауға тура келді. Төлеубек 3 сейф жасап, қазақстандықтарға жеңіс әкелді. Командаластары эмоцияларын жасырмады. Соңғы минутта гол салғанда мен пенальти сериясында дайындала бастадым. Кім қалай соққа жасайтындығын сараптадым. Іштей жігерленіп, барымды салдым. Пенальти сериясында психологиялық тұрғыда жеңіске жеттік деп айтуға болады. Осылайша павлодарлық маман Бауыржан Сағындық қоластындағы Қазақстан U17 командасы Беларусь еліндегі жарысты 5-ші орында аяқтады. Алаң қожайындары биыл турнир жеңімпаздары атанды. Ақтөбе қаласында қазақ күресінен ел чемпионаты басталды. Жарыстың алғашқы күні Павлодар облысының спортшысы Әсел Манап алтын медальге қол жеткізді. Жерлесіміз аталмыш нәтижені 2 мәрте қайталай алған. Тағы бір павлодардың палуаны Камила Төлеубаева 65 келі салмақта өнер көрсетіп, вице-чемпион атанды. Бұл уақытта павлодарда олимпиадалық үміт пайда болды. Жас дзюдо шеберлері өз бапкерін жоғары нәтижемен қуантып, беделді жарыстың жеңімпаздары атанды. Елордадағы жарысқа елдің ең мықты дзюдо шеберлері қатысты. Павлодар облысы бірнеше командасын тіркеген. Татамидегі әрбір жекпе-жек тартысқа толы өтті. Жас бапкер Сапарбек Мавлеевтің шәкірттері мықты нәтиже көрсеткен. 5 жекпе-жек өткізіп, соңында өзімнің клубтасыммен кездестім. Онымен белдесу қиынға соқты, қалай болса да жеңіске жеттім. Бұл жолы ол чемпиондық атаққа лайықты болды. Лақтыру бойынша мен алға шыққанмен кейін ол жеңісті жұлып алды. Әрбір бала өзінің клубтасының жеңісіне мәз. Ал сәтсіздікке ұшырағандар мұңаймады. Дзюдошылар мінез танытып, жақсы техникаларын көрсете алды. Біздің клубтан 10 бала жарысқа қатысты, оның біреуі чемпион атанса, 2 күміс және қола медаль де бар. Жарысқа 650 спортшы қатысты. Біздің балалар жақсы нәтиже көрсетті. Финалда павлодарлық спортшыға қарсы шықтым, оған және бапкеріне сәлем жолдаймын. 7 айдың ішінде мұндай мықты команда дайындаған. Павлодар облысының құрамасы барлығын таң қалдырды. Сапарбек Мавлаевтың командасы басқа да беделді жарыстарға шақырылды. Дайындықта басталып кеткен. Спорт әлеміндегі жаңалықтар осындай болды. Алайда біз сіздермен қоштаспаймыз. Қазір арнай ақпараттық бөлім жаңалықтарды назарға ұсынамыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Күннің басты оқиғалар осындай болды. Сіздер үшін студияда жұмыс істеген Бибінұр Хамитқызы. Жақсы күндерде жолыққанша.